Рюкзак алынды, сызғыш бар дәптер алынды, Мама, пластилин. Әлі тіле ғой. Мама, мектепке дайындалмаймыз ба? Ой, қойшы, уақыт бар әлі. Так, мектеп формасын сатып алып қойдым, канцелярияны да, қызымды да Мумбимен мектепке дайындап қойдым. Қызым, сен мектепке барғың келе ма? Неге барғың келмейді? Сен мүмкін апай ұрсады деп қорқатын шығарсың. Ойланайықшы, кәне, айтшы маған. Не болды? Неге? Біз бірінші сыныпқа қалай дайындалып жатырмыз? Біріншіден, бізге Мумби керек. О, мына рюкзак болады екен. Мама, бірақ ол ағамдікі ғой. Ештеңе етпейді. Мама, мектепке дайындалатын жерге барайыншы. Ой, қойшы, миды ашытпа. Мә, Мумбимен дайындал. Мына жерін сүрте саласың, болды. Ақша жоқ. Так, кеше аны жаттадық, иә? Енді бүгін әні жазамыз. Жаз. Ал енді сандарды жаттаймыз. Кәне, 6. Дұрыс. Енді сен жақсы көретін сурет салу. Ал сіз қай типке жатасыз?